Интернет кеңістігінде кішкентай сәбилердің контенті тез тарайды. Бұл пікірге Луина да қосылады. Көшеде, кафеде, не аэропортта жүргенде, бізден бұрын баламызды таныды дейді ол. Тіпті тұсау жақында кесілген Давид жұртты жатырқамайды екен. Әнші ұлын атақты қылу үшін әлеужерлге арнай уақыт бөлетін болып шықты. Его лайки, например, по 10 тысяч есть. Оның посттарына 10 мың, 7 мың лайк басылады. Ең азы кейде 3 мың лайк. Ол да жаман көрсеткіш емес. Статистикасы жақсы. Видеоларын 200 мыңдай адам көреді. Алаша Матай әлі де қос қызын интернет кеңістігімен таныстырмапты, бірақ балаларының ебі бар дейді Аша. Жоспарда бар, бірақ әлі оны қолға алған жоқпыз. Себебі Асёканың өзі үлкен қызымыз қалайды, және өзі блогер сияқты сөйлеп, кәдімгідей бәрі түсіндіреді. Мама, мен түсіріңізші деп, былай түсем, мынаны айтайыншы деген сияқты. Кәдімгі өсіп келе жатқан кішкентай блогер. Осы уақытқа дейін тележүргізушінің тұңғышы асылы манастың тиктогына трендтегі видеоларды түсіріп жүрген екен, бірақ соңғы роликтары аталмыш сервистің талаптарына сай болмай, аккаунт блокқа кетті. Мысалға, менің тиктогымды жақын арада, менде біраз оқырмандарым жиналып қалған еді, оны блокқа салып сат тиктоктың өз себебі асылым өзінің құрбыларымен бірге сүрет түсіреді. Соны тиктокты заблокировать етіп сат, өпшін сөмен айтым, ой, бұл асылым енді менде тикток жоқ десем, ол да кішкене былай өзінің көңілге түсіп қалды. Ал Қайрат Нұртас пен Жұлдыз Абдукаримованың ұл қызы инста кеңістікте өте белсенді, бірақ олардан блогер жасау ойда жоқ. Бір-бір саланы меңгеретін маман болғандарын қалаймын дейді Жұлдыз. Үлкен қызым айтты, анашым, мен әлі өзімді тапқан жоқпын, қазір мен мынау мамандықтың егер атана мына мамандыққа барамын деп әлі айтқан жоқ, себебі маған уақыт беріңіз деді. Үлкен қызым айтқаннан кейін одан кейін кішкентайларымнан сұраған жоқпын. Әлеуметтік әлемнің әлегі де жоқ емес. Белгілі блогерлер Арман мен Каринаның тұңғышы Алим осы инстаның кесірінен тым ерке әрі тіл алмайтын әдет шығарған. Бәрі инстаның кесірі. Содан кейін біз ұлымыздың парақшасын жүргізуді тоқтаттық дейді Жұлдызды жанұя.